Түркістан облысында дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жас мамандарға сұраныс артты. Биыл медицина қызметкерлеріне 75 тұрақты жұмыс орны ұсынылды. Ауылдық жерлерде мұғалім, ветеринар мен мәдениет саласының мамандары тапшы. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан жастарға қандай мүмкіндіктердің барын біліп қайтты. Самат Жүнісов диплом алғаннан кейін ауылға дәрігер-терапевт болып оралды. 5 жылдан бері Қазығұрт аудандық орталық ауруханада еңбек етеді. Мемлекеттік бағдарлама арқылы баспаналы болып, бір реттік жәрдемақы да алды. Қазір жас мамандарға жол сілтеп, тәжірибесімен бөлісіп жүр. 7 жыл оқыдым. 2 жыл интернатурада оқыдым. Енді 2 жылдан кейін осы Қазығұрт аудандық орталық ауруханасында дәрігер-терапевт болып жұмыс атқара бастадым. Мен әлі де жалғастырып өзімді дамытқым келеді. Дәрігердің айтуынша, алғашқы жылдары емдеудің заманауи әдістерін енгізуге мүмкіндік болмаған. Маман тапшылығымен қоса медициналық жабдықтарда жетіспеді дейді. Аурухана күрделі жөндеуден өткен соң қажетті құрылғылармен толығып жұмыс жеңілдей түскен. Бізге жаңадан КТ аппараттары, томография аппараттары, УЗИ аппараттары келген және де қабылдау бөлімінде триаж бөлімі жасалынды. Басында терапевт көп мамандардың қызметін атқарды, яғни кардиолог, инфекционист, педиатр мамандығында атқарды. Бізде педиатр мамандығы тапшы болды. Қазығұрт ауданына 107 мыңнан аса халық қоныстанған, бас ауырып, балтыры сыздаған жанға 14 дәрігерлік амбулатория мен бір орталық ауруханада қызмет көрсетіледі. Алайда шалғай елді мекендерде әлі де кадр тапшылығы байқалады. Емдеу мекемелеріне жалпы тәжірибелік дәрігерлер, сосын хирургия бөлімімізге балалар хирурга қажет болып тұр. Бірінші келген маманға осы ауылдан бастаған дұрыс дер едім. Себебі бұл ауылда көп мүмкіндік бар. Барлығы әр дәрігердің өзіне байланысты. Жақсы оқып, жақсы мамандық иесі болып атанып келгеннен кейін бұл жерде жұмыс істеу қиын емес. Биыл Түркістан облысында дипломмен ауылға бағдарламасымен 75 жас маманды жұмысқа тарту жоспарланып отыр. Былтыр 27 дәрігер еңбек жолын ауылдағы емдеу мекемесінен бастады. Олардың әрқайсына 1,5 миллион теңгедей әлеуметтік көмек беріліп, баспана алуға алғашқы жарна төленді. Сапалы әрі тұрақты жұмыс істеу үшін материалдық техникалық базаны жаңғырту маңызды. Биыл бұл бағытта бюджеттен 8 миллиардқа жуық қаражат қаралып отыр. Биылғы жылғы жоспарларымызда тағы да әрі 3 аудандық деңгейінде ауруханаларда осы компьютерлік томографпен жабдықтауды жоспарлап отырмыз. Ангиограф аппараты облыстық балалар ауруханасынан басқа тағы да 6 медицина мекемесінде орнатылып отыр. Негізгі материалдық техникалық жабдықталуды біз медицинадағы басым бағыттарға қазір міне жоспарлап отырмыз. Биыл Самат Жүнісовтың дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жұмыс істеу мерзімі аяқталады, бірақ білікті дәрігер тағы біраз жыл ауылда қалуға шешім қабылдап отыр. Оның үстіне отбасылы болып, әйелі де мектеп мұғалімі болып жұмысқа орналасты. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, 24 KZ, Түркістан облысы.